Йо, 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 ассалаумағалейкум, достар, ассалаумағалейкум, достар. И және де, достар, видео бастамай тұрып, достар, видео бастамай тұрып, мен сіздерге Strong Jerry деген арнаны ұсынамын, достар. И және де, достар, бұл деген менің жақсы танитын досым, сол себептен осы арнаға кір, осы арнаға кіріп, видеосын тіркеп, видеосын көріп кетейік. Өйткені, достар, бұл деген Қазақстанда ешкім түсірмеген дерзкий киноны түсіреді, достар. Иә, достар, ешкім түсірмеген Том и Джерри деген видео, достар, өте қызықты видео. Осы видео орнына даже мен де түскен болатынмын, қара мысық болып, иә, қара мысық болып мен де түскен болатынмын. Сол себептен, достар, осы арнаға кіріп, тіркеліп кетейік. Достар, енді мен осы балаға көп подписчик жинап беремін деп сөз берген болатын. Давайте енді кіріп, тіркеліп кетейік. Видеоларды өте қызықты, өздерің көрсеңіздер де болады. И және де оның мақсаты осы арнада 5К, және де анау екі бірінші арнасы да бар, оған да тіркелсеңіздер болады, бірақ өздерің тауып аласыздар. И ода 9000 подписчик, мынауда 1000 подписчик. Бұл деген өте керемет жетістік, мен сияқты жетістікке жетіп жатыр. Сол себептен, достар, кіріп, тіркеліп кетейік. Видеолар өте қызықты. Ендеше, достар, біз өзіміздің видеомызға кеттік, го де. Егер де осы бала осы менен пиар алғыларың келсе, иә, достар, шатасып кеттім ғой, ё, кешірім сұраймын. Менен пиар алғыларың келсе, ВК ма жазыңыздар, ВК описаниеде. Ендеше біз өзіміздің видеомызға кеттік, го. Ассалаумағалейкум, достар, ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен мен, Денрон. Және де, достар, осы видеода, достар, осы видеода бүгін біз ауылдағы өмірді жалғастыра беретін боламыз. Достар, смело лайктарыңызды басып, арнама тіркеліп кетейік, достар, арнама тіркеліп кетейік, достар. Ё-моё, достар, менің арнамда уже 700-дей, почти 1000 подписчик болып қалды. Достар, давайте тезіректеп тіркеп, достар, 1000 подписчикқа апарып тастайық. Достар, өте аз ақ қалды. Давайте сол себептен 1000 подписчикқа шын тезіректеп апарып. Ойбай, ема, не болып кетті? Емес па бір че то, достар, е, адам қорықпасыншы. Немен че то Фокс па, бірдеңке үйреніп алғансыңдар ма? Жаңа ана сендерді дух па, бірдеңе емес па, бірдеңке деп қалғансың сендер. Так, окей, достар, енді бүгін біз, а, жоқ, и көзіме көрінді ғой деймін, иә, по-моему, көзіме көрінді. И, достар, бүгін біз енді бала, кішкентай балаларды құтқаратын боламыз. Достар, енді смело лайктарыңызды басып, арнама тіркеліп кетейік. Ойбай, ема, достар, не болып кетті? Жоқ, мындай мүмкін емес. Ана күн, басыма күн көп өтіп кетті ғой. Сол себептен, достар, енді мен қазір кішкентай балаларды құтқаратын боламын. Достар, енді қазір біз тезіректеп барып, кішкентай балаларды құтқару керекпіз. Сол себептен лайктарыңызды басып, арнама тезіректеп тіркеліп кетейік, достар, иә, арнама тіркеліп кетейік. Енді мен қазір, достар, өзімнің а, блин, машинаға кішкентай балалар сыймайды ғой, бірақ сыя ма? Так, жоқ, ана опасно. Давайте, достар, жаяу барамыз, достар, жаяу барамыз. И е, мама, суға күшен түсіп алайыншы, ё-моё. Өпс, ё, мана балалар деген, ой, жетер деген адам шошытты ғой. Так, достар, енді менің арнамда қызық видео көп шықпай жүр, достар, кешірім сұраймын. Өйткені мен 4 күн сондай уақыт видео салып жүрмін, өйткені менде уақыт өте аз-ақ, тым уақыт аз-ақ. Сол себептен, достар, енді мен жиі жиі видео шығарып жүрмін. Бірақ, достар, жақында осы ауылдағы өмір егер де бітіп жатса, егер де ауылдағы өмірді бітіріп жатсам, и мен күнде видео шығаруға тырысамын. Өйткені мен уже ауылдағы өмірде уже менде тема, идея жоқ. Менде ауылдағы өмірге ары қарай түсіруге идея вообще жоқ, достар. Өйткені білмеймін, уже 100, қанша, 100 серияға келейін деп қалдық, достар, 100 серияға келейін деп қалдық. Енді өте, енді түсініп тұрғандай, өте қиын маған. Енді осыны енді 100-ші серияға апарып, финал жасайын ба, сөйтіп ойланып жүрмін. Өйткені маған өте қиын болып кетті ауылдағы өмір түсіруге. Бірақ, достар, ауылдағы өмір бітерген соң, егер де бітсе, мен вообще дерзкий бір сезон ашатын боламын. Мысалы, апокалипсис дей ма, сондай бірдеңке сериал ашатын боламын. Өте қызықты болады деген ойдамын. Сол себеппен лайктарыңызды басып кетейінші. Достар, біз қазір кішкентай балаларды құтқаруға баратырмыз, достар, кішкентай балаларды құтқаруға баратырмыз. И мен қазір кішкене жете достарыма айтып қоятын боламын, тезірек келсін. Так, мото звондап қойдым, жаңа келіп жатыр, иә. Мен пока что кішкентай балаларды ескертіп қояйын и кішкентай балаларды ескертіп қояйын, типа осы жақта отыра тұрыңдар деп. И сосын мен уже басқа өзім тапсырмама баратын боламын, басқа тапсырмаға. Сол себептен енді лайктарыңызды басып кетейік. Енді қызықты видео болады деген ойдамын, сіздерге қызықты видео обещать етемін. Так, мінекей, кішкентай балалар. Так, амансыңдар ма, амансыңдар ма, кішкентай балалар? Ой, мен не аттарын білмеймін. Так, в общем, сендердің қасына қазір әке шешелерің келеді сендерді құтқаруға. Сол себептен тыныш отырып, ешқандай жыламай отыра тұрыңдар. Так, сіздерге кеше тамақ бердім ғой, иә, сәбіз. Мін, сәбіз жеңдер, мін, сәбіз. Әйтеуір тамақ женіп, тамақ жеп, осы жақта отыра тұрыңдар, иә, осы жақта отыра тұрыңдар, қазір күте тұрыңдар. Қазір бір 5-6 минуттан кейін папаларың келеді. Так, достар, енді ескерттім. Енді мен қазір тезіректеп осы жақтан шығу керек. И және де мен қазір бір тапсырма орындау керек. Ол деген Көріп тұрғандай, өте бір қиын тапсырма десем де болады, қатты қиын емес енді. Так, ол бізге, достар, мэрді жою, иә, милицияның мэрін жойып тастау. Қалай десеңіздер, өйткені ол мэр деген бізге сатқын болып шықты. Білмеймін, қалай десеңіздер, ол біздің ауылда бір приказсыз өзінің қызығы үшін біздің ауылды қоршап алды, типа анау мынау деп кішкентай балалар жоғалып еді. Сол кішкентай балалар жоғалып алып еді, сол моментті қолданып осы біздің ауылды жауап алды, ақшамызды ұрап жатқан шығар мына жабайы бар ғой, ё. Қазір біз тезірек барып өзіміз кирка жасап алу керек, иә. Бізге кирка, бір мощный бір кирка жасап алу керек. Бір каменный кирка болсын, бір кирка болсын, жасап алайық. Кеттік. Ал, достар, біз қазір кирка жасап аламыз өзімізге. И сосын біз осы ауылға аттанамыз и мэрмен соғысатын боламыз, яғни оның көтін айыру де, достар. Енді солай, енді мэрді типа жойып тастаймыз и барлық милиция, білмеймін енді, қалай болсын, көре жатармыз. Бірінші мэрді жойып алайық. Менде қатты бір план да жоқ, менде бір нормальный план, бірақ енді қазіргі планым жақсы десем де болады, өйткені ол мэр деген бізді қанша адамды қырып жойған бір, в общем, жаман мэр екен. Алдында ғана біз бір жетеу бар екен, сол мэрдің қаласына барып, в общем, әрең қашып кеткен. И ол қазір мэрдің көзіне көрінсе, мэр оны өртіп тастайды екен, достар. Сол себептен біз, ол менің осы палатканың ішіне тығылып жатыр екен, иә, тығылып жатыр екен. Даже ол, блин, даже жаңбыр жауып кетті екен. Так, окей, жаңбыр жауса, жауа берсін. Біз қазір давайте, өзімізге тас керек, қазір тас қазып алайық. Бізге примерно қазір бір бес алты тас керек, иә, қылыш жасап алғанға, сондай заттар жасап алғанға бізге тастар өте көп керек. Сол себептен біз қазір тасты тез аламыз. Енді бізге тас өте көп керек қой. Енді біз ана соғысуға баратырмыз. Бізге қазір каменный, хотя бы каменный кирка, каменный меч, каменный топор болсын, бізге керекті заттардың барлығы осы. Сол себептен біз қазір тезірек өзімізге дофига дофига тас алайық. Давайте, осы тас жетеді деген ойдамын. Қазір кішкене қазып алайық тағы да. Бізде примерно қазір бір иә, осы тас жетеді, иә, жетеді. Кеттік ау, 10 тас жетеді. Көп қазып сізден уақыттарымды алған да жоқпын, сол себептен лайктарыңызды басып кетейік. О, лайк, лайк дейді ғой. Так, кирка жасадық. Енді бізге қазір не керек? Меч. Меч жасадық. Енді бізге қазір топор керек. Топор жасадық. Все, достар, біз соғысқа дайынбыз, 100% дайынбыз десек те болады. Ал ендеше тамақ, барлығы бар. Енді біз, достар, соғысқа кеттік. Ал қазір көкесін көрсететін боламын. Мен планының барлығын жасап қойдым. Так, енді ата ана кетті, бір екі ата ана құтқаруға кетті балаларды. Енді біз қазір тезірек, қараңыздар, менің қандай планым бар. Так, мында менде, по моему, шатаспасам, мында менің жерім бар, иә. Мінекей, мінекей. Так, ақырындап тығып кетейік. Қараңыздар, 42 метр дейді. Ана жаққа кіргенге бізге 42 метр қазу керек. Так, ешкім көрмей тұрған. Оп, все, достар, құладық, осы жаққа құладық. И, достар, біз осы жақтан шыға алмаймыз, иә, достар, білемін шыға алмайтынымды. Енді 42 метр қазайық. 1 метр, 2 метр, 3 метр, 4 метр, 5 метр. И, достар, біліп тұрғандай, бізге қазір 42 метр қазу керек, чтобы біздің ауылға кіру үшін. Так, 5 метр болды, шатаспасам, иә. 6 метр, 7 метр, 8, 9 метр болды, 10, 11, 12, 13. Так, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, 20 метр болды. Так, астына қаза береміз. Так, үстіге қазып көрейікші, свет болсын деп кішкене. Так, ойбу, не қазып кеттім мен? Так, 20 метр болды дедік, иә, 20 метр. Так, 21, 22, 23, 24, 25. Так, 25 метр болды, достар. Енді біз асықпаймыз, асықпаймыз. Так, 25 метр. Үстін қазып қояйық, свет болсын деп кішкене. Айбу. Так, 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 достар, так, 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 тез, тез қашамыз, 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 өзіміз үйімізге кіреміз. Так, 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 так. А, ойбу, бауырым, сен әлі мұнда отырсың ба? Сен әлі мұнда отырсың ба? Не істеп отырсың сен? Тезірек, тезірек, мына броня керек. Сен осы жақта отпа, самое главное, қашпа, иә, ешқайда қашпа сен. Так, мында не бар? Мында не бар? Кирка барығы бар ма? Так, сен осы жақта отыр, иә, ешқайда қашпа, ешқайда қашпа, түсіндің ба? Так, мында балта керек маған, ноутбук па, құрсын, керек емес маған. Не заттар? Так, осы жақтан тезіректеп, былай, былай, былай. Так, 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 мені ұстай алмайсың, менің правилам ұстай алмайсың. Мә, сендерге керек болса, fuck you shit, fuck you shit, fuck you, fuck you, fuck you сендерге. Так, тезіректеп енді біздің мэрдің несіне кіру керек, тезіректеп, тезіректеп мэрдің несіне. Так, міне, мэрдің осы жақта отырып жатыр, біздің милицияның мэрі, тығылып, тышып бұтына қыз сияқты. Так, ой, әбден сатқын, сатқын, мә, саған керек болса, жат осылай. Так, енді давайте үстіге мінейік ақырындап. Так, опана, мә, менде қазір пистолетпен атып тастамасын. Так, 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 мені пистолетпен атып тастамасын. Өзімізді былай қоршап тастайық. Так, аккуратно. Кеттік, а, достар, сіздер дайынсыздар ма? Мен қазір осы сос бір ишакбас десем де болады, осы қазір жабайы мэрмен төбелесетін боламын, сазайын беретін боламын. Ал ендеше кеттік, бір, екі, үш, ал. Берік, ал, сен ба, ей? Ей, сен өзің ісіне ответ бересің ба, ей? Ответ бересің ба? Так, мә саған, мә, саған керек болса. Так, мә, саған керек болса. Е, достар, жеңдім! Ура! Так, жеңдім, достар. Так, мына қарындас ауды. Так. Анау кім? Херабрин! Херабрин! Бауырым, сен ана жақта қашан барғансың? Ка, күте тұр, мен сені құтқарамын қазір, күте тұр, мен сені құтқарамын, бері кел. О, созайын, Херабрин. Ей, не істеп жүрсің, мен бауырым, не істеп жүрсің? Так, тиіспе, кет. Мен сені сазайын берген едім. Сен сазайын бердім ғой, сен не үшін әлі тірісің? Ей, және немене, милициялар, не үшін Херабринді атпайсыңдар? Денрон, Денрон, сен мені жақсы адам деп ойлап жүрсің ба? Сен мені шынымен де жақсы адам деп ойлап жүрсің ба? Мынау менің көмекшім. Херабрин деген ол менің көмекшім. Сен мен білесің бе кім екенімді? Мен Херабрин мен Ночты жаратқан адаммын. Мен олардың әкесімін. Сен если еще білмесең, мен олардың әкесімін. Херабрин мен Ночтың әкесімін. Ана Ночь, ай, осы сүмелек бабама, мен оған бабама айтқан едім: «Өй, тыныш жүр, Херабринмен бірге бол», — деп. Жоқ, ол мен сөзімді құлақ аспады. И көріп тұрғандай, мен оны сазайын беріп, анау аспанға апарып тастадым. Енді қазір мен сен сазайын беретін боламын. Ай, Денрон, ай, Денрон, сен қазір, саған бір жопа болады деп тұр ғой. Е, қалай сонда жоп? Е, ей, сен жабайы адам емессің ба? Может, саған Херабрин шығар, саған бірдеңке істеген, а? Е, тез айт маған. Ай.